Әдеп әліппесі. Қоғамдағы әрбір адамның өзінен жоғары тұрған басшыға бағына білуі бүкіл мұсылман үмметінің өзара ынтымақта болуының алғы шарттарының бірінен саналады. Адам табиғатынан жаманшылыққа, бұзғыншылыққа бейім. Сондықтан әркез көпшіліктің үстінен үкім айтып, олардың хал-ақуалын реттеп отыру үшін бір адамдардың басшылық қамытын киіп, ал өзгелердің оларға бағынуы міндетті амал. Басшыға бағыну әдебі. Бұл бағдарламамызда біз өзімізден жоғары тұрған басшылыққа бағынудың әдептері жайында айтып өтпекпіз. Біреудің екінші біреуге бағынбауы қоғамда тәртіпсіздіктерге жол ашады. Ал иман тұрғысынан алғанда діндарлардың бір орталыққа бағынбай, дінісін әр тарапқа тартқылауы шариғат үкімдерінің әлсіреуіне әкеп соқтырады. Алла Тағаланың біздерге адамдарға берген әмірі үкім болып есептеледі. Елде бір басшы болмаса, бір басшылық жасайтын адам болмаса, ол ел әр жаққа пытырап, жаңдай өзі бытыраңқы болып, әртүрлі тағдырларға жаңдай жолып кетуі мүмкін. Әркім білгенін істегеннен кейін. Ата бабамыз айтқан, бірлік бар жерде тірлік бар деген. Егер де барлық сол жергілікті бір ауыл болсын, я болмаса бір мемлекет болсын, сол бір басшыға бойсынатын болса, жаңағы бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратын болса, яғни бірлік болатын болса, міне ол ел сондай бір табысқа, берекетке жететіні анық. Ал енді қашан сондай басшыға бойсынудан, жаңағы оған бағынудан тартынатын болсақ, міне ол елде жаңағы бұзақылық, ол елдің жаңағы берекеті кететіні бізге анық. Басшы деп екі адам жолға шығатын болса да, соның бірі өз аралаңда әмір сайлаңдар дейді. Яғни бірі басшы болып есептелінеді. Соған бойсынуымыз керек. Үйде де мысалға ері әйеліне басшы болады. Сол сияқты әр жерде өз мекемеде өз басшылар бар. Сол басшыға бойсыну бұл бағыну біздің міндетіміз, парызымыз болып табылады. Басшыға бойынсынсақ, пайғамбарымызға бойынсынған боламыз. Алла Тағалаға бойынсынған болып есептелінеміз. Басшыға бағыну міндет. Барлық адам басшы бола алмайды. Яғни, басшылық әрбір кісіге нәсіп бола бермейді. Басшылық нығмет. Алла оны қалаған пендесіне сыйлайды. Ал бағынушы кісі өзінің басшысына, тіпті ол бір саты ғана жоғары тұрса да, құлақ асқаны жөн. Яғни басшыға бағыну әрбір пенденің міндетінен саналады. Сендердің жаңағы басшыларың жаңдай болса, хабаштық, қарақұл, мұрны тесік қарақұл болған болса да, басшылық жасаған болса, соған бағыныңдар деген пайғамбарымыз саламның жаңдай болса хадистері бар. Енді ең бірінші осы Құран Кәрімде Алла Тағала өзінің кәлемінде аятта айтады, яғни астағуду билла, атиуллаха ва атиур-расул ва улил амри минкум дейді. Бірінші Алла Тағалаға бойсыңдар дейді. Алла Тағала ең бірінші осы аятта Аллаға бойсыңдар дейді мына. Одан кейінгісі пайғамбарға бойсыңдар дейді. Одан кейінгісі араларынан шыққан әмір иелеріне, басшыларға бойсыңдар дейді мына. Осы аяттағы ва улил амри минкум, өздеріңнің араларыңнан болған басшыға деген сөзге ғалымдар имам Шафиғи деген кісі айтқан екен, бұл сол елді мекеннің жаңағы ғұламалары, яғни діни ғалымдар дін мәселесінде, я болмаса басқа мәселеде қандай пәтуа беретін болса, міне соған біз бағынуымыз керек екен. Екіншісі, бұл әмірлер дегені, яғни сол елді мекенді басқаратын басшыларға бойсынуымыз керек. Яғни діни мәселелерде сол елдің ғалымдарына, ал енді басқа да тұрмыс тіршіліктегі кейбір мәселелерде сол елді басқарып отырған басшыға бойсынуымыз керек екен. Аятта көріп отырғаныңызда, я айюхаллазина аману деп аят басталады, ей иман келтіргендер деп. Алла Тағала иман келтіргендерге нұсқап аятта айтып тұр. Иман келтіргендер, сендер Алла Тағалаға бойсыныңдар, және пайғамбарға бойсыныңдар, және өз араларыңнан шыққан әмірлерге бойсыныңдар деп. Яғни біздің өз араларымыздан шыққан әмірлерге бағынуымыз, бойсынуымыз бұл Алла Тағалаға иман еткеніміздің белгісі болып табылады. Басшылық ұлтқа бөлінбейді. Үстіңнен қарайтын кісі қандай нәсілдің өкілі болса да, бағынуың керек дейді дін ғалымдары. Ал хадис мәтіндерінде түр әлпеті мезді болған хабашилік қол үстіңнен қойылса, оған бағыну керектігі меңзеледі. Ол басқа ұлттың адам болса да, басшыларымыз жаңдай қара нәсілді болған болса да, басқа болса да, жаңдай оның біз нәсіліне қарамаймыз. Ол басшылық жасаса, біз сол басшылыққа бағынамыз. Хабашилік
қара нәсілді мұрны тесік жаңдай деп келеді кей енді жаңа сондай риуаяттар. Сондай адам басшылық қылған болса да соларға бағыныңдар деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистері бар екен мына. Яғни пайғамбар кетті, сахабалар кетті. Енді мынау қиямет қайымға дейінгі келетін үмбеттер енді ол кезде пайғамбар жоқ. Дінді жаңдай сондай адамдар болмайтын болғандығын Алланың елшісі білген. Сондықтан жаңдай сендердің басшыларың қандай болса да соған тыныштық мемлекеттеріңнің жаңдай елдің болашағы қан төгілмесін деген мақсатта осы нәрсенің бәрі айтылған. Айтылған екен да, бұл нәрсені бәрін қараңыздар мына. Алла субханаһу ва тағала жаңа Құранда басшының жаңа ұлтын, я болмаса оның бір жаңа нәсілін ешін айтпаған. Сондықтан Алла тағала Құран кәрімде айтады: «Я айюхаллазина аману таккуллаха». Ей адамдар, Алладан қорқыңдар. «Я айюханнасу таккуу раббакумуллази халақакум мин нафсин вахида». Ей адамдар, сендерді бір адамнан жаратқан Алла жаңағы Алладан қорқыңдар. Яғни жер бетіндегі барлық адам бұл жаңағы Алла субханаһу тағаланың жаратылысы. Сондықтан да бізге жаңағы басшымыз мейлі қандай ұлттан болсын, мейлі жаңағы қандай нәсілден болсын, жалпы ол біз оны өзіміз сайлап алғаннан кейін, біз оған жаңағы бойсынамыз деп өзіміз таңдап алғаннан кейін сол басшыға бағынуымыз керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді: тыңдаңдар, бойсыныңдар, бағыныңдар дейді. Тіпті сендердің араларыңнан хабашилықтан бір құл шықса да оған бағыныңдар деген. Енді бұл жерден көретініміз пайғамбарымыз араларынан біреу қандай кісі құл болса да, ол басшы болатын болса оған бағыныңдар деген. Бір ауылға бір молда болатын болса, ол молда сол ауылдың басшысы болып тағайындалады. Әкім болатын болса, ол әкім әр жердің өзінің басшысына бағыну бұл басты біздің міндетіміз, мұсылмандық парызымыз болып табылады. Егер сендерге тіпті жаңағы хабашилік сондай бір кісі басшы болатын болса, тіпті жаңағы сендердің жаңағы мал мүліктеріңді де алып қоятын болса, тіпті оған бойсыныңдар деген. Бағыну тұрақтылық кепілі. Әркім өз міндетін біліп, өзіне жүктелген амал әрекетті орындап жүрсе, елде тыныштық болып, тұрақтылық орнайды. Жан жағымызға бір сәт көз тастап көрелік. Яғни қақтығыстар, соғыстар мен қан төгістердің негізгі себебі жоғарыға бағынбаушылықтан болып жатқанын аңғарамыз. Ең ақыр аяғы отбасы мүшелерінің отағасына бағынуының өзі шаңырақтағы тыныштықтың кепілі болады. Біздер осы басшыға бағынудың арқасында жаңдай мемлекетіміздің болашағы жарқын болады. Ал енді жаңдай осы басшыға бағынбаған адамдар, өз білген істеген адамдар енді оны басқа мемлекеттерден Құдай сақтасын көріп жатырмыз. Мемлекеттің болашағы қиын енді болған болса да мына Алла тағала біздерге осы енді елімізге сондай басшыларды берген. Иншалла енді халқым елім деп жүрген басшылар ғой енді мына. Ол елді басқару да оңай емес. Халықты қалай қарын тоқысам дейді, қалай тыныш ұстап отырсам деген сияқты ол кісілердің де жаңағыдай уайым қайғылары үлкен. Мына жақтан енді әр халық өзі білген істеп кете беретін болса, ол жаңағыдай өте қиын болады екен. Жаңағыдай ол халықтың болашағы жақсылыққа алып бармайды екен мына. Басшылыққа бағынудың несі осылай есептеледі мына. Өйткені бір басшының, әр басшының өзінің жаңағы жоспары, өзінің жаңағы жүйесі болады. Ал енді басшыны ауыстыра бергеннен кейін оның жаңағы жүйесі олардың да жүйесі әртүрлі болғаннан кейін жаңағы елде тұрақсыздық, жаңағы елде сондай бір сенімсіздік, немесе жаңа халықтың арасында, қарапайым халықтың арасында келіспеушілік деген нәрселер пайда болады. Алла субханаһу ва тағала біздерді сондай бірлікке, сондай басшыға бойсынуға, сондай жақсы өмір жаңа сүруге шақырады негізі Құран кәрімде. Бір дін бір мазхаб деген жүйе құрылды. Яғни біз сол дінді өз қай жерде жасап жатырмыз. Яғни дінді біз өзіміздің осы туған жеріміз Қазақстан жерінде жасап жатырмыз. Сол Қазақстанның діни жаңағы нелеріне, өкілеттігіне бағынуымыз керек. Діни басшыларымызға, ол діни басқарма. Сол діни басқарма не айтады, соны қабылдауымыз керек. Ол кезде бір дін бір мазхаб деген жаңағы ұстаным қабылданды. Яғни Қазақстанда өмір сүріп жатқан мұсылмандар бір мазхабта болу керек. Яғни Абу Ханифа мазхабындамыз, соны ұстануымыз керек деп Абу Ханифа мазхабын бір жолға қойды.
Яғни біз басшыға бағынғанымызды сол арқылы көрсетуіміз керек. Яғни Абу Ханифа мазхабын ұстанғанымыз, біз басшыға бағынғанымыз. Жаңағы екі басшы болатын болса, міндетті түрде ол жерде келіспеушілік болуы мүмкін. Міндетті түрде бір мәселеде екі ой келуі мүмкін. Яғни келіспеушілік жерде, сондай бір ұрыс жанжал жерде Алла субхана тағала жаңағы бізден берекен алып қояды екен. Жаңағы бұндай сондықтан да бір елде бір басшы болғаны дұрыс, сол басшыға мейлі ол жаңағы хабашилік болсын, мейлі ол жаңағы қандай ұлттан болсын, әсілі жаңағы Аллаға сенген, пайғамбарға сенген болса, онда барша мұсылмандарға ол басшыға бағыну міндет, я болмаса уәжіп деп болып қалады. Енді мысалы мынау көлік қоғамдық көлікке мінсек, оны жаңағыдай соның ішінде тұрған адамдардың барлығы сол жаңағы жүргізуші адамға несіне байланысты жаңағы бағынып тұрады мысалы. Соның ішінде мысалы 50 адам тұрса, қоғамдық көліктің ішінде яғни сол 50 адам мынау сол қоғамдық көлікті жүргізетін адамға жаңағыдай әрқайсысы 50 сөзді айтатын болса, былай істе, былай істе, анау не болып кетеді мысалы. Сол сияқты Алла тағала жаңағы біздерге мына өмірде жаңағыдай осы екі адам болып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи хадистерінде айтады, жаңағыдай екі адам болып сапарға шықсаңдар, біреуің әмір болыңдар, басшы болыңдар дейді, соған бағыныңдар дейді. Басшыға бағыну құлшылық. Атақты фиқ ғалымы Әбу Абдулла әш-Шафиғи: егер басшылар болмаса, Алланың үкімдері іске аспас еді, жетімдер пана таппай, халық бір бірін жер еді деген. Яғни басшыға бой ұсынудың Алла алдында мәртебесі өте жоғары және халық ішінде пайдасы көп. Атиуллаху ва атиу расула улил әмри минкум дегені жаңдай пайғамбар Алла талаға және пайғамбарға бойсындар, араларынан әмір иелеріне бойсындар дегені. Яғни бұл жаңдай Алланың кәләмі бұл жерде сол екі нәрсемен бірге үшінші қылып айтылғандығы үлкен бір орны бар, ерекше бір маңызды екендігін біз білуіміз керек те, жаңағыдай осы түсінуіміз керек. Құран кәрімде бір нәрсені бұйыратын болса, міндетті түрде оның астында біз білетін және білмейтін көптеген біздерге пайдалары бар. Сондықтан Алла субхана тағала өзіне жаңағы бойсынуды және пайғамбарға бойсынуды және өзара сайланған басшыларға бойсынуды бұйырған болса, әлбетте осы бұйрықтарға жаңағы бойсынған мұсылман үшін және осы жаңағы халық болып, ел болып осы аятқа амал жасап бойсынатын болсақ, міндетті түрде Алла субхана тағала біздерге беретін берекеті, нығметтері көп деп ойлаймын иншалла. Өзіміздің арамыздан шыққан басшыға бағыну бұл біздің мұсылмандық міндетіміздің ең ұлығы. Сонымен қатар Алла тағаланың бұйрығын орындап жатқан болып есептейміз. Сондықтан Алла тағала бізді осы басшыға бағынған құлдарының қатарынан етсін. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Басшыға бағынайық, оның әмірлерін орындайық, алып қашпай, әрбір сөздерге ере беруге болмайды. Жаңағыдай бір айтылған сөз адам соғына жаңағыдай амалға асыратын кезде соны ойланып толғанып, сол нәрсе дұрыс па, оны айтқан кезде, орындаған кезде ол елдің болашағына қандай пайдасы бар ма, зияны бар ма деген нәрсеге бәрін мән беріп ақылдасып, содан кейін барып сондай нәрсені амалға асырса, ол жақсы болады мына. Сондықтан жаңағыдай Алла тағала біздерге сабырлық берсін, Құдай қаласа еліміздің тоқшылық, берекелі замандары қиямет қайымға дейін болын, Алла нәсіп етсін. Қазақта көш басшысы жоқ ел оңбайды, құралай бастаған киік оңбайды дейді. Әр елдің әл ауқаты өсіп өркендеуі басшының елмен, елдің басшысымен қарым қатынасына тікелей байланысты. Іргесі берік, қуатты ел боламыз десек, басшыларымызға бағынып, халықты бірлік пен ынтымаққа үндеу парызымыз. Алла бізді мойынсұнушы құлдарынан етсін деп тілейміз.